Армысыздар, РБС телекомпаниясының эфирінде Айтарым бар бағдарламасы студияда Альфия Омарова. Бүгінгі бағдарламамызда біз көзі көрмейтін және нашар көретін азаматтарға арналған облыстық арнайы кітапхананың жұмысы жайлы сөз қозғамақпыз. Сауалдарымызға жауап беруге бұқаралық ақпарат бөлімінің басшысы Айнагүл Қожаханова келіп отыр. Арнамыздан ауыспаңыздар, тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз бар болса, төменде көрсетілген нөмірге хабарласуларыңызға болады. Сондай-ақ бізде WhatsApp желісі жұмыс жасайды, ол телефонға тек қана хабарламалар қабылданады. Сәлеметсіз бе, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы ең алдымен осы өзіңізде біліп отырған шығарсыз, 31 тамыздан бастап біздің облыста жалпы тілдер айлығы деп жарияланған болатын. Яғни осы аралықта бірқатар шаралар жоспарланып отыр. Соның арасында жалпы кітапханада қандай жұмыстар атқару жоспарда бар? Қазіргі таңда қандай шаралар атқарылды, сөз кезегі өзіңізде? Рахмет, Альфия. Бүгін біз енді кітапқана тарапынан егер айтар болсақ, енді ол кітапқана бізде білім ордасы, яғни біздің зағип оқырмандарымыздың екінші үйіне арналған үлкен бір орда ретінде, енді біз кітапқананың жұмысында өте ауқымды істер атқарылып жатыр. Оның бір жобасы ретінде тілдерге тоқталар болсақ, биылғы жылы біз енді кітапқананың келісім шарт жасасып, Мұзафар Әлімбаевтың 100 жылдығын ерекше атап өтіп жатырмыз. Онда яғни ол кісінің ұрпағы, ұлдары Арнұр, Жаннұр, Баламер Мұзафар ұлдарымен келісім шартқа отырып, Мұзафар Әлімбаевтың шығармашылығын Брайль және аудио таспа нұсқада оқырмандарымызға ұсынып отырмыз. Енді ол кісінің 100 жылдығын Шарбақтаудан да атап өтті. Онда қатысып, өзіміздің тұсаукесерімізді өткіздік. Болашақта қазан айында кітапханада өткізгелі отырмыз. Енді айтар болсақ, оқысының, неге біз оқысын ай алып жатқан бірден жыл мерейтойы есі болғандықтан, екіншіден балалар дың тіліне жаттықтыры жұмбақтарын, өлендерін жылдам жаттығы келетін тілдің мәселесін болашақтан көруге үміт түзбегендіктен, сол себепті өзіміздің кітапқан ашыларымыз осы өлеңін, мысалы, өскеніңді ел көрсін деген осы кітабы жинағын біз аудиоға аударып жатырмыз. Және де Брайль қарпінде шығарылып жатыр. Бүгін енді тағы да алар болсақ, біз 2021 жылдан бастап, біз Шолпан Доқтырбайына Кенжекова-мен ана тілі басқармасында осы кітапты, келіңіздер қазақша сөйлесейік, арнайы оқу құралын шығарған болатынмыз. Яғни біздің кітапханамызда, коворкинг орталығында біздің зағип оқырмандармен осы тілімізді жаттықтыру мақсатында тіліміздің мәселесін жоғары қойып, біз оқырмандарға қазақ тілін үйренейік деген курс ашқан болатынбыз. Сол курстың не бүгінгі күні жетістіктері бар, қаншама оқырмандарымыз өздерінің қазақ тілінде сөйлей алатындығына көз жеткізді. Енді біздің кітап қорымыз, өздеріңіз білетіндей, Брайль қарпіне өте мән береміз, себебі оқырмандарымыз ерекше. Сол себепті біз бүгінгі күні Мұхтар Әуезовтің Барымта кітабында қорымызды толықтырып жатырмыз. Біне Брайль қарпінде және де стандартталған қарпінде. Одан да басқа біздің жергілікті оқырмандарымыз бар. Енді айта болсақ, Бағжамал Аққозинованың мысалы «Япырбай қандай халықпыз» деген кітабында басып шығарып жатырмыз. Бұнда да тілге байланысты мәселелер бар. Балаларға жаттығу, тілдерін жаттықтыруға балаларымыздың болашағы болғандықтан сол кішкентай бүлдіршіндерден бастап жатырмыз тіл үйренуді. Одан басқа, енді егер мына Мұзафар Әлімбаевтың кітабын алар болсақ, ол өте қызықты және де тілімізге өте бай мұраларды қалдырғандықтан өзінің осы жуырда біздің кітапханаға Баламер Мұзафарұлы кенже баласы келіп, өзінің әңгімесінде айтқан кезде Колумбийский университет қайда шетелдегі сол университетте Мұзафар Әлімбаевтың шығармашылығын сұраныс өте көп болған екен. Одан қатар Қытайда да біздің Мұзафар Әлімбаевтың шығармашылығын басып шығарған, тіл мәселесінде осындай бір өзгерістер болған екен. Ал жалпы осы кітап қазіргі таңда тек бізде ғана бар ма, Брайль қарпінде? Иә, біз енді арнайы кітапхана болғандықтан осы кітапты біздің ғана кітапханада шығарылып, біздің ғана кітапханамыздың қорымызда ғана бар. Әзірше біз оны жан жаққа таратуға біз енді баспахана емес, біз өзіміздің кітапхана қорымыздың молайту үшін ғана
жасап жатырмыз өз кітапханамыздың айналасында ғана. Жалпы кітапхананың қоры мен оқырмандар саны, жалпы қанша шаралар қарылған жайлы ашылғаннан бастап, енді, сол жайлы айта кетсеңіз, қандай жұмыстар атқарылып келе жатыр? Кітапхана қоры 68 мыңнан астам қоры бар бізде, оның ішінде 11 мыңнан астам қазақ тілінде, және де 2 мыңнан астам кітап оқырмандарымыз бар. Бүгінгі күні 100-ге жуық іс-шара өткізілді. Оның ішінде жыл мерейтой иелері бар, өлкетану оқулары бар, кітап көрмелері бар көптеген. Басқа да интеллектуалдық викториналық сұрақтарға жауап берілетін, сондай бір бүлдіршіндермен ойналатын ойын түрлері де бар. Оның ішінде шығармашылық жолдарында жүрген азаматтарымызды насихаттау жұмыстары бар. Өнер стар деген жобамыз бар, сол жоба акциямыз бар. Сол акциямызды мына бүгінгі күні кітапхана өзінің ортасында шектеліп қалмай, сыртқа да мекемелермен жұмыс жасаудамыз. Яғни оның ішінде енді қарттар үйі бар дегендей, және де мына жүйке жүйесінен ауыратын Альрами үйі бар Павлодар қаласындағы. Одан кейін мынау Черноярка Маржаны дейді ғой, о жердегі демалушыларымызға да біз өзіміздің кітапханамыздың дарынды оқырмандарын көрсетіп жатырмыз шығармашылықтарын. Сондай іс-шаралар өткізіліп жатыр. Осы облыс көлеміндегі жалпы өзге кітапханалардағы осындай ерекше жандар үшін қандай жағдайлар жасалынып отыр? Қазіргі таңда оларда да кітаптар бар ма, барлығы жеткілікті ме? Енді біздің Торайғыров кітапханасында мұндай бөлім бар, иә. Бірақ енді біздің кітапхана облыстық арнайы болғандықтан барлық мүмкіндіктің барлығы біздің кітапханаға көңіл аударылған деп ойлаймын. Себебі біздің кітапханамызда мүгедек жандарға арналған жол көрсеткіш бар, одан басқа тифло құралдарымыз бар, арнайы әдебиеттерімізбен қамтылған, және де жаналау дыбыс студиясы ашылғандығы бар, коворкинг орталығы да бар. Сондай мүгедектердің жағдайына қолайлы жағдай және дүниелер бар. Ал жалпы шет аймақта орналасқан ауыл аудандар жайлы не айта аласыз? Сол жақта біз енді облыстық болғандықтан әрине біздің 17 пунктіміз бар. Осы кітапхана алмасу мақсатында біз оқушылармен тығыз байланыстамыз, ауылды жерлерде, мекендерде, аудандарда. Оларға біз енді сырттан абонемент дейміз ғой, сондай қызмет көрсетеміз. Кітап алмасу арқылы жүргізіледі. Елді мекендерге кітап жіберіліп, мына Брайл қарпінде болмасын, жалпақ басылымда болсын, осы барынша қолда бар мүмкіндіктің барлығын қолданып жатырмыз. Ауылды жерге жіберіп, ол кісілерде де мүмкіндікті шектеулі жандармен жасайтын кітапханашыларға барынша біз әдістемелік қолдау жасап жатырмыз. Жалпы мерейтой иесіне байланысты осы кітап міне бізде жарық көрді деп айтып өттіңіз. Жалпы қазіргі таңда жасалып жатқан, немесе жасалған осы қаріпке жасалған кітаптардың, шығармалардың барлығы екі нұсқада жүреді ме, аудио және осы Брайл қарпінде? Иә, енді бұл кітап негізі жалпақ басылымда ғой. Сол жалпақ басылымды біз алдымен өзіміздің Брайл қарпіне аударамыз, яғни нүктелі бедерлі қарпі ретінде. Оны өзіміздің тифло құралдарымыз бар, онымен жұмыс жасайтын кітапханашымыз бар, тифлопедагогымыз. Одан кейін барып жаналау студиясында да кітапханашы, мысалы Мұзафар Әлімбаевтың егер алар болса кітабын, бұл кітабында өте еңбек сіңген, бізбен бірге тығыз байланыста болған Мұзафар Әлімбаев мектебінің оқушылары. Одан басқа біздің Зағип Дандыбаев Айдар деген кішкентай оқырманымыз бар. Ол кісі де осы кісінің өлеңдерін оқып аудио таспасына көмегін берген еді. Енді екі экземплярда әрине екі данада жүргізіледі. Бұл одан басқа енді қаражаттың байланысты ары қарай шығаруға да мүмкіндік бар. Және де келешекте қазан айында тұсаукесері тағы бір мәрте жасалады кітапхана тарапынан, кітапхананың төрінде дегендей. Қазіргі таңда қазір бір ғана осы нұсқада бар, иә? Иә, бір ғана осы нұсқа. Иә, бір нұсқа болғанда Брайл және аудио нұсқасында бар. Жалпы қазіргі таңда тағы да бір кітаптарды осы Брайл қарпіне және аудио нұсқаға жүргізу жұмыстары, айналдыру жұмыстары жүргізіліп жатыр ма? Қай кітап, қай шығарма? Иә, енді біз Сұлтан Махмұт Торайғыровтың «Қамар сұлу» романын орыс тілінде шығарып жатырмыз. Ол да міне жуыр арақта Брайл қарпінде және аудио түсіне нұсқада шығарылады, өңделіп жатыр. Сонымен қатар енді біздің елімізде өздеріңіз білесіздер, «Бір ел бір кітап» акциясы деген бар. «Бір ел бір кітап» акциясында біз мына биылғы жылы Төлен Әбдікұлының шығармашылығы «Парсат майданы» деген кітабы,
Брайль арқылы және аудит нұсқасында шығарылады. Бұл да өңделіп жатыр, әлі жұмыс деген жүргізіліп жатыр. Ал қанша уақытты бұл жұмыстар жалпы қамтиды? Қай уақыт аралығында? Екі ай болуы мүмкін, үш ай болуы мүмкін. Ақпараттың жиналуына да байланысты. Ақпараттың жиналуына, бұл енді дайын кітап қой жалпақ басылымда, соны оқу. Оған енді біз мына еріктілердің көмегімен, дикторлардың көмегімен қала берсе, соның өңдеуіне уақыт кетеді ғой енді көпшілікті. Ал аудио кітаптарды сіздерде қазіргі таңда кімдер дыбыстайды? Тұрақтылар, шығармалар желісі қалай оқылады? Біз енді көбінесе еріктілермен және мектеп оқушылармен және де өзіміздің оқырмандарымыз. Оқырмандарымыздың арасында да мәнді, мағыналы көркем сөздерді тамаша орындайтын, оқи алатын азаматтар бар. Солардың көмегімен болып жатыр. Мұзафар Әлімбаевтың мектеп оқушылары мына Мұзафар Әлімбаевтың кітабына өте үлкен үлес қосты. Осылар да бізбен бірге келіп, осыны оқып, өз дауыстарында жазып, бүгінгі күні міне жарыққа шығарып жатыр. Енді кезекте жалпы айта кетсеңіз, бұдан бөлек тағы да осы арнайы облыстық кітапханамызда қандай жобалар жүзеге асырылып келе жатыр? Тұрақты түрде. Енді біздің кітапханамызда жобалар өте көп, балалармен жұмыс жасау жобасы бар. Одан басқа мына шахмат, шашки және де мына жол көрсеткіш дейміз ғой. Мына өзінің міндетін атқарып жатқан, мысалы, жазалы болған адамдар өздерінің көмектерін беріп біздің кітапхана тарапына кітап сыйлау күнінде біз оларға кітап сыйласақ оқырмандарымыз ретінде олар бізге өздерінің қолда бар құралдарымен біздің кітапханаға шахматты, Брайль көз мүгедектеріне арналған шахматты, одан басқа мына Қазақстанның киелі жерлерін біздің макеттерін жасап біздің кітапхана төріне сыйлап жатыр. Ол да бір үлкен жұмыс. Жол көрсеткішті біз картамызды жасадық. Әр жерде, біздің Павлодар облысының әр жерінде өте киелі жерлерін көп екенін білесіздер ғой. Сол себепті оқырмандарымызға насихат жұмысын жүргізу ретінде көз мүгедегі болғандықтан біреу ойлайтын шығар, шектеліп қалады, осы үйде төрт қабырғада қамалып қалады. Жоқ, олай емес. Көз мүгедектеріміз өте белсенді және де ел қатарлы өздерінің білімдерін шыңдап жатыр. Саналарына өздерінің тек қана біз мүгедек деген қалпында қалып қоймай, өздерінің бойында қасиеттерін, шығармашылықтарын бізбен бірге халыққа көрсетіп жатыр. Сол себепті ол кісілерге де міне қазақ тілі, орыс тілінде, ағылшын тілінде осы жол көрсеткіштерін көрсетіп, қай жерде қандай киелі мекендер бар екен деген мына кітапхана тарапынан Брайль қарпінде басылып жатыр кітаптардың барлығы. Олар жол көрсеткіштері бар. Содан кейін енді біз енді болашақ білім ордасы, кітапхана үлкен киелі қасиетті әрбір оқырманның білім нәрін сусындайтын мекеме болғандықтан қандай жағдайда болсын біз әр қашан кітапхананың мына әр түрлі нұсқада кітаптарын біз оқырмандарымызға табыстаймыз. Біздің тарапымыздан, кітапханашылар тарапынан ол жағына ешқандай кедергі болмайды және де білімді әрқашанда жасы болсын, кәрі болсын алуға міндетті және өзінің білімін сусынатуға, санасын жетілдіруге ешқандай кедергі жоқ деп ойлаймын. Ол мейлі жас болсын, кәрі болсын, көз мүгедегі болса да. Жалпы осы арнайы облыстық кітапхананың жұмыс кестесі жайлы айтып өтсеңіз, жалпы демалыс күндері де жұмыс жасайсыздар ма? Иә, біздің жұмыс кестеміз 6 күндік, яғни біз субота күні де, жексенбі күні демаламыз, субота күні де жұмыс жасаймыз. Таңертең сағат 9-дан 6-ға дейін осы кітапхананың төрінен бізді таба аласыздар. Жалпы оқырмандар сіздерге келген кезде тек қана кітаптарды ғана оқып қоймай, жалпы бір өзге де шаралар ұйымдастырылады ма? Бұл бос уақыттарын қамту бойынша осы шараларға сәл тоқтала кетсек. Әрине, енді біз өзіміздің жоспарымыз бойынша жылына жоспар бойынша енді мына орыс халқы, неміс халқы, Қытай халқы интернационалды мемлекет болғандықтан, көп ұлтты мемлекет болғандықтан біз әр мерекеге көңіл бөлеміз. Яғни кітапхана тарапынан наурызды бастасақ, орыс мейрамдарын бастасақ, бірлік күні болсын, қай мереке болсын біздің кітапхана тарапында тойланып жатады. Оның ішінде енді шығармашылық кештер де бар, оның ішінде өлкетану оқулары да бар. Мысалы енді біз
тілдер күні болсақ, осы тілдер күнін біз қарттар үйінде барып, осы жоғарыда өткізіп келдік. Оның ішінде бір оқырманымыз бар, Нұрбеке деген оқырманымыз 35 өлең жаттаған болатығын. Сол Ахмет Байтұрсыновтың туған күнімен бірге тойлағалы отырғандықтан, біз сол қарттар үйіне барып, тіл мәселесі жөнінде ақпарат беріп, қазақ тілінде осы өлеңдерімізді табыстап келдік. Бүгін студиямызға арнайы келіп, біздің сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Сау болыңыз. Рахмет, сау болып тұрыңыз. Қымбатты телекөрермен, айтар ұсыныстарыңыз бен пікірлеріңіз бар болса, редакцияға хабарласуды ұмытпаңыздар. Телефон номері 55-76-40. Дәл қазір назарларыңызға жаңалықтарды ұсынамыз. Аман сау болыңыздар.